Сәлем, қыздар, біз бүгін сіздермен үйдегі бар заттардан дайындалатын өте оңай салат дайындаймыз. Ең алдымен пиязымыздың үстінен бақылажандарымыз жақсылап қызарғанынша қуырып, үстінен дәміне қарай тұзымызды сеуіп, қуырып аламыз. Одан соң бөлек ыдысымызға салып, үстінен помидорымызды саламыз. Оның үстінен петрушка мен укробымызды салып, үстінен жұмыртқамызды салып, дәміне қарай тұзымызды салып, үстінен майонезімізді саламыз. Одан соң барлығын жақсылап араластырып аламыз. Осымен біздің өте оңай, өте жеңіл салатымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға ас болсын. Менің видеоларыма лайк басып, комментария жазып, тіркеліп, қоңырау шалып кетуді ұмытпаңыздар.